Ыбырай, Ибрахим есімінің мағынасы қандай? Мәдениеттанушы лингвист Абылай Қалназаровтың айтуынша, қазір кезде Ибрахим деп қазақ тілінің үндестігіне сәйкес айту сирек. Яғни Ибрахим есімі қазір Ыбырай деп өзгеріске ұшыраған. Ал ашық ақпарат көздеріндегі Ибрахим есімінің мағынасына келсек, Ибрахим есімі ескі арамей тілінен бастау алады. Мағынасы Әбул Жумпур, яғни халық әкесі дегенге саяды. Ибрахим есімінің түпкі нұсқасы ұлы әке, аса мәртебелі әке деген мағынаны білдіретін Абрам есімінен шыққан. Сондай-ақ Ибрахим есімін күрді тілінен туындаған дейтіндер де бар. Ибрахим есімі күрді тілінен аударғанда бауыр және жартас дегенге саятын бәр және хәм сөздерінің қосындысынан тұрадымыз. Осыған қарағанда Ибрахим атауы жартастың бауыры деген ұғымды білдіріп тұр. Аталмыш есімді араб тіліндегі бурхан, барахин сөзімен байланыстыратындар да жоқ емес. Бурхан сөзі араб тілінен аударғанда бұлтартпас дәлел, ашық, айғақ дегенге саяды. Оның көпше түрі барахин. Сонда Ибрахим есімі бұлтартпас дәлел мен ашық айғақ иесі дегенді де білдіреді.